Ахмет Байтұрсынов. Досыма хат. Қырағы қия жазбас сұңқарым-ай, қажымас қашық жолға тұлпарым-ай, үйілген өлексесін өрге сүйреп, шығарма қыр басына іңкәр ай. Жарқырап жақсылықтың таң атпай тұр, түнерген төбемізден бұлт арылмай. Көк етті, көн терілі көніп қалған, сықса да шыдай беру жұрт жарылмай. Кім біліп, ер еңбегін сезіп жатыр, кім шыдап жолдастыққа төзіп жатыр. Сасық ми, салқын жүрек санасыздар, алаңсыз ақ малтасын езіп жатыр. Сынайтын жақсы менен жаманды өлшеп, құлдықтың қолдарында көзі жатыр. Кешегі кеңшілікте керек қылған, бостандық болмаған соң безіп жатыр. Айтқанмен таусыла ма оны-мұны, талайдың таңдамалы түпкі сыры. Жанасқан шын көңілмен жақындық аз, көбінің іші салқын, сыртақ жылы. Ақшаға абыройын, арын сатып, азғын жұрт адамшылық қалмай сыны. Жаны ашып, жақын үшін қайғырар ма? Жаны мал, жақыны мал, малдың құлы.